Бүгін алдағы 3 жылдағы қазынаның кіріс шығысы болжанды. Депутаттар ұлттық қордан трансферт бөлу және 2022-2024 жылдарға арналған бюджет туралы заңды бір ауыздан мақұлдады. Десе де, мәжілісмендер маңызды құжаттардың кемшілігін көрсетіп, көңіл толмастықтарын білдірді. Айтпақшы, бұл жолғы жиынға үкімет басшысы Маминнен бастап, барлық министрлер қатысты. Олармен қоса журналистер де шақырылды. Ол қатарда әріптесім Арай Сүгірбайда болып қайтты. Дәл қазір тілшіміз көз көрген баяндауға әзір. Арай, сұрақтарыңды шенеуніктерге қой алдың ба? Әселі сұрақ бұлай тұрсын, маған парламент кекіру бұйырмады. Бір жарым жылдан кейін мәжіліс әдеттегі өмірге оралса да журналистер санына шектеу қойған. Бұл бәлкім сақтық үшін шығар. Дегенмен мәжіліс төрағасы онлайннан офлайнға ойысқан ақпарат қызметкерлерін көргеніне бек қуанышты екенін білдірді. Бұған министрлер де қосылды. Я думаю, что такой формат всем выгоден, потому что тут и эмоционально можно передать правильно. Журналисты наши первые союзники, поэтому мы и рады тому, что журналисты теперь рядом с нами. Вообще скучали. Вы знаете, вот это вот после пленарная такая вот шум такой, значит, а там так, тут здесь говорят, значит, кого-то, значит, целенаправленно смотрят, с кем можно поговорить. Это же один из, наверное, вот признаков и драйвов парламентской жизни. Күн тәртібіндегі екі заң жобасы маңызды болған соң отырысқа үкімет басшысы Асқар Маминнен бастап министрлер түгел келді. Ұлттық қорға қатысты маңызды құжаттың аса бір өзгешелігі жоқ. Бұған дейін қазынадан бөлінетін қаржы 2 триллион теңгеге дейін қысқартылатыны сөз болған, сол болжам өзгерсіз күйінде қалды. Ұлттық қордан республикалық бюджетке берілетін кепілдірілген трансферттің мөлшерлерін 2022 жылы 2,4 триллион теңге, 2023 жылы 2,2 триллион теңге, 2024 жылы 2 триллион теңгеге белгілеу ұсынылады. Кепілдірілген трансфертті республикалық бюджеттен ортақ зейнетақыларды төлеуге және мемлекеттік базалық зейнетақы төлемдеріне бағыттау ұсынылады. Енді қор қаржысы бюджет шығындарынан бөлек сыртқы қарыздарды да өтеуге берілмек. Былтыр бюджеттің салықтық түсімдері 17,4%-ға төмендеп, қазынаға жалпы берешек 378 миллиард теңге болды. Осы ретте бюджет кірістерінің 45%-ын қордың трансферттері жапқан. Алайда үкімет ұлттық қазынаға қол салу арқылы мәселені шешуге дән деп алған, бүйте берсек болашақтың еншісіне түк қалмайтын түрі бар дейді депутаттар. Мы проедаем чужие деньги, деньги еще не родившихся поколений своей страны. Уважаемые аудиторы и правоохранители, давайте уже не просто сажать, руки отрубать, что ли, за такие вещи, образно говоря. Может, и не совсем образно. Лешала күн тәртібіне екінші бюджет туралы заң шығарылды. Бұл құжатқа Ералиевтен бөлек қаржы министрі Жамаубаев пен ұлттық банк төрағасы Досаев жауапты. Аталған заңда бюджет шығыстары келер жылы 15,9 триллион, 23 жылы 15,6 триллион және 24-те 16 триллион теңге болмақ. Қаражаттың басым көпшілігі әлеуметтік салаға бағытталмақ. Оның ішінде ұстаздар мен медицина қызметкерлерінің жалақысын көтеруге жұмсалады. Алайда 3 жылдық бюджет ревакцинацияға қаражат қарастырылмаған. Қай қаражаттың есебінен сатып аласыз? Қаражат резервтен алынады, оған уже оның бәрі. Кімнің резервінен? Асқар Ұзақбайұлының ба, премьер-министрдің резервінен? Жоқ, үкіметтің. Асқар Ұзақбайұлы. Үкіметтің резервінен. Мысалы айту керек. Да, үкімет. Комиссия қалай жұмыс істеді, неше вакцинация, ол бәрін білеміз. Құрметті үкімет мүшелері, тікелей сұрақтарға тікелей жауап беріңіз. Лекция оқитын ол басқа аудитория. Түсінікті ме? Депутаттар заңның оқу тұстарын бұл жолы да баса айтты. Мәселен, ұлттық банк жылдық инфляцияның нысаналы дәлізін 22 жылы 4,6%, одан кейінгі жылдары 4,5% шегінде айқындап отыр. Одан кейін 3-4%-ға дейін төмендетіледі деп сендіруде. Бұл болжамға депутаттар аса сене қоймады.
Біріншіден, мұна инфляцияның деңгейі 6% деген мен сенбейм. Және де осы бұндай көрсеткішті шығаратын түйіндерді қолыстап, ана базарға апарып, бірақ ұлттық банктің қателері бар сияқты. Күле қараса да, қарсылық танытса да, мәжіліс екі құжатты да бір ауыздан мақұлдады, десек те бұл заң жобасында көрсетілген сандардың алдағы уақытта өзгермейтіне ешкім кепілдік бере алмайды. Әсел? Рахмет, Арай. Еске сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Арай Сүгірбай.